Мынау бүгінгі шыққан ана тілі газеті. Ана тілі газетінде міне өзің қарап отырсың, мен емін еркін айта берейін, мінекей қандай тақырыппен беріп отырмыз. Астана төріндегі әлемді көрме. Мына факт, мен көктен іздеп отқан жоқ, бүгінгі шыққан нөмірден бүгінгі мәселені айтып отырмын. Мына көрмеге бұл тек қана қазақ ұлтын, қазақ атын шығаратын жақсылықтың бәрі барып сөзге бәйгеге түседі. Біздің ақпарат құралдарымызда соның экспозиция қойылады. Бұрын соңды осындай мәдениеті бар, осындай рухы бар, осындай көрсететін біздерді мынандай бар, мынандай бар деп көрсететін жағдайы бар елді көріп, сол пікір түйіп кетеді. Елбасы жылына пәленбай елді аралайды, пәленбай елдің жаңа көрмелеріне қатысады. Ал енді сондағы көрген жиған тергеннің бәрі мына қазақ ұлтының біздің халқымыздың қандай қадірлі қасиеттері бар, немен айналысып отыр деген мәселе сол көрмеде өзінің көрінісін табады. Сотканың бір тегершігін жасап жатқан қазір балалар бар, осымен айналысып отыр, осы жаңа программа жасап жатқан, солардың бәрі сол экспозициясында тұрады осы көрмеде. Сонда қазақ деген ұлттың жасап жатқан бүкіл мына ғаламдық өркениетке қосып жатқан үлесі қандай дегенде біз сол жерден жауап алуымыз керек. Біз осыған қолымыздан келгенше әр қайсымыз үлес қосып отырмыз.